бұл чувство вины дұрыс па? Из-за того, что сен действительно балаларыңа көңіл бөлмей кеттің? Или бұл сенің өзіңнің жаңағы травмаларыңнан шығып жатқан нәрсе ма? Эмоциональный интеллект ұғымын зерттеген кезде рабочий эмоция дейміз ғой. Рабочий эмоция, постоянно қолданылатын эмоциялар бар да. И может быть, мен сіздің жеке өткен шағыңыздағы опытыңызды білмеймін ғой, тәжірибеңізді. Может быть, сіздің тәрбие процесіңізде, сіздің есею процесіңізде сол жаңағы чувство вины сіз үшін рабочий болып қалған болуы мүмкін. То есть бұл мамалықпен ғана байланысты емес шығар. Бұл жалпы тұрмысқа дейін де ол нәрсе болған шығар. Білмеймін, бір сабақ оқымай бір күн жүріп қалсам, мен өзімді өзім ұрсатым деген сияқты. Мен төркіні сол балақтан келіп отқан, өзіңіз айтып отырсыз, иә? Балақтан келді, бірақ мына жаққа келген кезде оның формасы өзгерді да. Бұл чувство вины сіздің өміріңіздің сапасын кәдімгідей нашарлататын болса, онда бұл показатель терапияға баруға.